Сен адамсың ба? Are you a person? Are you a person? Сен адамсың ба? Are you a person? Келесі. Сендер адамсыңдар. Сендер адамсыңдар. Сендер адамсыңдар. Айтып көріңіздер, қалай болады? Ойланып көріңіздер. Сендер адамсыңдар. Сендер қалай? Дұрыс. You болады қайтадан. Ұмытпаймыз. You сен деген мағынаны білдіреді. Және you сендер деген мағынаны білдіреді. Сонда сендер адамсыңдар. You are people. You are people. You are people. Сендер адамсыңдар. You are people. Сендер адамсыңдар. Ұмытпаңыздар, осындай қате жиі кездесіп жатады. Persons деп жатады. Көпшілік түрде адамдарды. Persons. Бұл қате. Persons демейміз. Дұрысы. Бұл қате. Дұрысы. People деп жаттайтыныңыз бұрында. People. People деп жаттасаңыз болады. Қалай жазатынын білмесеңіз. Бірақ айтылу people. Сонда you are people. Сендер адамсыңдар. Сендер адамсыңдар ма? Сендер адамсыңдар ма? Are you people? Are you people? Білмейтін адамдарға, құлақтарыңызға алтын сырға, and-ді біз тек жекеше түрде қолданамыз. Яғни бір болған, бір нәрсе болғанда. People көп болған соң and-ді қолданбаймыз. Are you people? Сендер адамсыңдар ма? Ол ата. Ол ата. Ол ата. Яғни ер адам ғой. He is a grandpa. He's a grandpa. Grandpa жиі қолданылады. Grandfather деген, grandfather ол формально. Дұрысы, he's a grandpa. Ол ата. He's a grandfather. Ол ата ма? Ол ата ма? Is he a grandpa? Осыны мен айтып жатқандарымды қазақшаны бірінші, ағылшынша аударып көріңіздер. Мен айтпай тұрмын. Is he a grandpa? Is he a grandpa? Ол ата ма? Is he a grandpa? Ол апа. Бабушка. Ол апа. She is a grandma. She is a grandma. Мен байқасаңыздар, she's деп қосқартып жатқан жоқпын, әлі оған жеткен жоқпыз. Қазір ең оңай форматында, себебі бізге мүлдем тілді үйренбеген, енді ғана үйреніп жатқан кісілер бар, сол үшін оңай қылып, қолымнан келгенше оңай қылып жатыр. Ал қысқартуларды, contractionдарды содан кейін ақырда қосамыз. Ол апа. She is a grandma. She is a grandma. Ол апа ма? Қалай болады? Ол апа ма? Is she a grandma? Is she a grandma? Is she a grandma? Сонда болу етістігі am is are-ды орнына ауыстырсақ, бастауышпен етістік сұрақ болып кетеді. Соны ұмытпаймыз. Is she a grandma? Is she a grandma? Олар апа мен әже ата. Олар ата мен апа. Олар ата мен апа. Қалай олар? Олар. They are grandparents. Grandparents. Олар ата мен апа. They are grandparents. Grandparents деген осындай сөз бар. Parents деген атана, grandparents ол апа мен ата бірге. They are grandparents. They are grandparents. Олар апа мен ата ма? Are they grandparents? Are they grandparents? Are they grandparents? Жақсы. Келесі сөйлем. Сен
Сен ұлсың. Сен ұлсың. Сен ұлсың. You are a boy. Сен ұлсың. You are a boy. Сен ұлсың. You are a boy. Yeah? Сен ұлсың. You are a boy. Ал сендер ұлсыңдар. Қалай болады? Сендер ұлсыңдар. Сендер ұлсыңдар. You are boys. You are boys. You are boys. You are boys. Сонда you сен, you сендер деген мағына. Сендер ұлсыңдар ма? Сендер ұлсыңдар ма? Are you boys? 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 Енді болымсыз сөйлемдерге қарайық. Болымсыз сөйлемдерді present simple әрекет жоқта біз тек қана not'ты қолданамыз. Not. Я? Бұл аудармасы емес. Сонда not бұл емес. Don't'ты қолданбаймыз. Әрекет жоқ жерде. Doesn'тты қолданбаймыз. Яғни am бар жерде don'tты, doesn'тты present simple'да қолданбаймыз. Қайтадан айтамын. Present simple'да әрекет жоқ. Әрекет жоқ деген ол қалай? Am бар жерде. Am бар жерде don'tты, doesn'тты қолданбаймыз. Тек қана not'ты қолданамыз. Сонда емес болады. Ол емес. Ол, яғни қыз. Ол емес. She is not a boy. She is not a boy. Ол емес. She is not a boy. Ол емес. Олар балалар емес. Олар балалар емес. They are not children. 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 Олар балалар емес. Олар достар емес. Олар достар емес. Олар достар емес. They are not friends. They are not friends. They are not friends. Олар достар емес. Ол әке емес. Ол әке емес. Ол әке емес. Ол әке емес. Қалай? He is not a father. He is not a father. He is not a father. Father. He is not a father. He is not a wife. He is not a father. Келесі. Ол әйел емес. Ол әйел емес. Яғни жұбай, біреудің. She is not a wife. She is not a wife. She is not a wife. Келесі. Олар әйелдер емес. Жұбайлар емес. Олар әйелдер емес. They are not wives. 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 Сонда алдында не дедік? Wife ол әйел болса, әйел. Көпше түрде келгенде F V-ға ауысып кетеді. Солай өзгеріп кетеді. Келесі
сөйлеміміз олар қыздар емес. Яғни біреудің қызы дочки. Они не дочки. Олар қыздар емес. They, олар қыздар емес. They are not daughters. They are not daughters. They are not daughters. Олар ұл мен қыз емес. Олар қыз бен ұл емес. Олар ұл мен қыз емес. They are not a son and a daughter. They are not a son and a daughter. They are not a son and a daughter. Sen erkek емессің. Sen erkek емессің. Sen erkek емессің. You are not a man. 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 Сендер еркек емессіңдер. Сендер еркек емессіңдер. Сендер еркек емессіңдер. You are not man. You are not man. You are not man. You are not man. Sen erkek емессің. Sen erkek емессің. You are not a man. You are not a man. You are not a man. Сендер еркек емессіңдер. You are not man. You are not man. You are not man. You are not man. You are not a man. You are not a man. You are not man. You are not man. You are not a man. You are not a man. You are not man. Man, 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 man. Жеткілікті шығар, иә? Енді өздерің тағы жасайсыздар. Сен адам емессің. Енді бұл жерде біреу естіп отырса қызық сөйлемдер дейтін жер. Бұл жерде біреуді кемсітетін сөйлемдер емес. Бұл яғни қазақшада солай естіліп тұр. Бұлардың мен ең оңай сөйлемдер, яғни бүгін біздің тақырыбымыз отбасы болып тұр ғой, отбасыға қатысты. Сол үшін осындай сөйлемдер келіп жатыр. Бұны мен кітаптан алып жатырмын. Кітаптан болғанда сөздерді, ең оңай сөздер, сол отбасыға қатысты. Солай жалғастырамыз, жүре ме? Соны ойлап қалмаңыздар. Сен адам емессің. You are not a person. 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 Сендер адам емессіңдер. Сендер адам емессіңдер. Сендер адам емессіңдер. You are not people. You are not people. You are not people. You are not people. Келесі. Ол ата емес. Ол ата емес. He is not a grandpa. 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 Ол, яғни әйел адам. Ол апа емес. Ол апа емес. Ол апа емес. She is not a grandma. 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 Ол апа емес. Олар көпше түрде, олар апа мен ата емес. Олар апа мен ата емес. They are not grandparents. They are not grandparents. They are not grandparents. They are not
They are not grandparents. Олар ұлдар емес. Олар ұлдар емес. Ой. Олар ұлдар емес. They are not boys. They are not boys. They are not boys. Осымен мына видеомыз аяқталады. Достар, бұл жердегі мақсат сіздерге видеоларды тез бітіріп келесіге бару емес. Бару керек әрине, бірақ егерде сіз бұл сөйлемдерді, мысалы үй тапсырма берем, видеоның соңында осы бәрі сөйлемдерді, жазған сөйлемдеріңізді сіздер нетулеріңіз керек. Ағылшыншасын жазам, соны қазақшаға аударып жіберіңіздер. Қазақшаға аударыңыздар. Қасында комментарияда. Бірінші копировать көшіріп аласыздар. Содан кейін соңында комментарияға тапсырмасын, мысалы, осы ағылшыншасын жазасыз, қасына қазақшасын жазыңыздар. Қолдарына келгенше бәрін жазсаңыздар, бәрін тексеруге тырысамын мен де. Және айтып жатқандай, бұл жердегі мақсат бәрін тез бітіру емес, бұл жерде практика, яғни ағылшын тілінде сөйлемді мен қазақшасын айтамын, сіз оны ағылшыншаға аударасыздар. Асықпаңыздар, асығатын еш нәрсесі жоқ. Ең бастысы бір материалды өте жақсы түсініп алу. Яғни сіз бұны ойланбай айта алатындай болуыңыз керексіз. Мысалы, біреу сізге олар әйелдер деп айтса, сонда олар әйелдер деп, соны сіз сразу жеткізе алу білуіңіз керек. Бәр сөйлемдерді дұрыс аудара алсаңыз, мысалы, бір видеоны осыны тыңдайсыз, сол кезде мен айтқан бәр сөйлемдерді дұрыс аударсаңыз, ағылшын тілінде, онда келесі видеоға барыңыз. Болмаса, қайтадан бірнеше рет қайталай беріңіз, жүре ме? Сол сіздерге сәттілік тілеймін, хабардамыз. Келесі сабағымды тағы да түсіріп сіздерге жіберемін. Бай.